Алға ұмтылу, биіктен көріну әрбір адамның бойына ұялаған қасиет. Ешкім бір орында қалуды қаламайды. Өресі өскен сайын соған лайық орта іздейді. Бірақ өмірде бұл қалыпқа сыймайтын жандар да болады. Олар ауыл қала деп жағдай талғамастан ісіне берік болып еліне адал еңбек етеді. Қазақстанның 100 жаңа есімі деп аталатын жобаның жеңімпаздары осы сипатқа сай келетін сыңайлы. Олардың көбін бұған дейін тек өз ауыл аймақтарында ғана білген, ал қазір мұқым елге мәшһүр. 100 жаңа есімнің өмірлік жолы өзгелерге үлгі. Үздіктер жайлы тілшіміз Сәкен Сейітханұлы сөйлейді. Жауапкершілікті адам ешқашан өзінің баласын балалар үйіне тастамайды. Қазір балалар үйі болмаушы еді. Жауапкершілікті адам көмекті күтіп жатқан кісінің қасына ешқашан жәйілмейді. Қаршадай қыздың сөзінен туған ата-анамыз неліктен жауапсыз болды деген мұңды тану қиын емес. Бірақ шын мәнінде әке-шеше адамдықтан аттады ма, жоқ өмірдің соқпағы солай болды ма, оны бізге білу қиын. Ал мұндағы балалардың дені жанұядан ес білгенде айырылған. Сондықтан олар отбасы қадірін ерекше түйсінеді. Бұлардың болашағына жарқын жол ашқан әке Мұрат Қабылбаев. Көкшетаулық азамат осы уақытқа дейін 12 баланы бауырына басқан. Балалар үйінде болғанда, басқа балаларды алып келгенде, мен әр күн сайын ойладым. Менің болашағым қандай болады деп. Мен әр күн сайын терезеге тұрып, Алладан тіледім Аллаға. Емне менің болашағым, менің болашағым осы үйге әкелді. Бұл үйдің кеңдігі бар, кемдігі жоқ. Атана бар баланы бірдей көреді, ешқайсысын бөліп жармайды. Ал тәрбиеге келгенде әкенің талабы күшейеді. Өйткені ол материалдық дүниелерді екінші жолға қойып, бірінші кезекте жастарға рухани азық бергенді жөн санайды. Пайдасы шамалы дүниелерден ада болуды үнемі жастардың жадына құйып отырады. Мен балаларымды үнемі назарымда ұстаймын. Немен айналысып жүр? Интернетте қандай видеолар көреді? Бәрін бақылап жүремін. Өткенде Төлегеннің телефонын алып қарасам, қазақ батырлары деген көрініс көз алдыма келе қалды. Ары қарай үңіліп едім, тарих туралы жазбалар шықты. Бұл мені қатты қуантты. Өйткені берген тәрбием текке кетіп жатқан жоқ екенін білдім. Мұраттың осы ерен еңбегі еш кетпеді, ескерілді. Ол қазір еліміздің 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы. Бұл марапат оның жігерін еселей түсті. Өйткені ол рухани байлық болмай, биікке шыға алмайсың дейді. Осы ұстанымды жадына берік құйған ол болашақ жоспарымен де бөлісті. Бір міндеті балаларды қанаттандырып, бір-бір маман иесі атандыру. Бүгінде білікті адамның белесті бағындыратыны анық болып тұр. Оған мысалды алыстан іздемейміз. 2007 жылы Ұлттық академиялық кітапханаға қарапайым маман болып келіп, бүгінде директордың орынбасары қызметіне көтерілген Нұрлан Жолдыбалиновты айтамыз. 2007 жылы жылдың аяғында біз осы Ұлттық электронды кітапхананы 3000 кітапқа толықтыру. Сол кезде бізге жоспар бар, енді соны қалай атқарамыз. Өйткені уақыты аз қалды, тығыз. Сол кезде біз енді қалай істедік. Кітапханаға біз өзіміз келіп, ешкімге айтпай, кіріп, түнде. Сол кезде біз сол кітаптарын өзіміз алып, мысалға жұмыс уақытында біз оның бәрін қойып қоямыз да, кешке түні ойға келіп, біз соны кітаптарды бәрін сандықтасуға түсіргеміз. Жастардың білімді болуына мүмкіндік ашқан ол әріптестерімен бірге 10 жылдың ішінде 30 мыңға жуық кітапты электронды нұсқаға басыпты. Әлі де бұл игі іс жалғасын табады. Мұнымен бірге кітапхана тағы да тың жобаларды қолға алмақшы. Мәселен, алдағы уақытта Нұржан барлық қазақстандық кітапханаларға бір ғана оқырман билетін енгізуді мұрат тұтты. Өйткені бұл қадам білім іздеген жанға кең жол ашады. Оның сыртында кітаптарды латын қарпіне аудару жұмысында мұндағы қызметкерлер жүйеге келтіріпті. Мен латын Абай жолын келесе де оқысам, болашақ балалар, олар сол жаңа конвертерлік деген кнопка, мысалға бір кнопканы басып, сол кітап мысалға латын қарпіне аударылады. Сол бір 20-30 секундта. Содан кейін сол кітапты олар латын қарпінде оқи алады.
Мұндай жаңалық ашқан жастар біздің елде баршылық. Мәселен, сіз өсімдіктің топырақсыз өскенін көрдіңіз бе? Байқамасаңыз, Диас Тастанбеков есімді жас ғалым мұны іс жүзінде пайдаға асырды. Қазір ол жылыжайда тек будың күшімен көкөніс өсіріп отыр. Мұның ешқандай сыры жоқ. Өсімдік топырақтан алатын қоректі су арқылы бойына сіңіреді. Топырақ жоқ болса, зиянкестер тұратын ешқандай қоршаған орта жоқ. Яғни, сізге пестицид, гербицид сияқты улы заттар қолдан мүлдем қажет жоқ. Сонда ол экологиялық таза болады. Диас келешекте ғылымды бизнеспен ұштау ісін ілгерілетпек. Нақтырақ айтсақ, осы жобасын ары қарай өрістетіп, әр үйдің көкөністі осы әдіспен өсіруіне мүмкіндік жасайды. Ол жұмысын қазір интернет арқылы жариялап жүр. Қазіргі күні ғаламтор арқылы іс жасап жүргендер аз емес, бірақ оның пайдасын көру үшін де еңбек керек. Мәселен, 100 жаңа есімнің тағы бір жеңімпазы білікті дәрігер Дана Башыбаев өзінің оқырмандары арқылы танымал бола түскен. Бірақ оны әйгілеген біліктілігі. Ол күніге уақытын арнап әйелдерге аналық без обырының алдын алуға арналған кеңестер жазады. Қажет болса, емдейді. На сегодняшний день меня читают около 50 тысяч женщин. Бүгінгі күні менің әлеуметтік желідегі жазбаларымды 50 мыңға жуығана оқиды. Әр күн сайын олар маған өте маңызды кеңес бердіңіз деп жазба қалдырып отырады. Оның сыртында арнайы келіп алғыс айтып кететін әйелдер де бар. Мен бар ақпаратты қарапайым тілмен жазам. Өйткені оқырмандарымның түсінгенін қалайым. Тіпті олардың әрбір сұрағына уақыт тығыз болса да жауап берем. Себебі маған олардың өмірі, пікірі маңызды. Өмірдің маңызын ерекше түсінетін жанның бірі Сергей Сматов. Ол 2011 жылы 13 жасында қайғылы жағдайға душар болып, екі аяғынан айырылды. Сол уақытта күйзеліске түскен ол тығырықтан еркін шықты. Өйткені жастайынан спортты серік етіп, соны қиын болса да жалғастырды. Нақтырақ айтсақ, небәрі қысқа уақытта ол волейболдан Қазақстан жастар құрамасының капитаны атанды. Меня люди считают определённой личностью. Мені қазір адамдар жеке тұлға ретінде таниды. Үнемі командамды жігерлендіріп жүргенімді көріп, маған жетекші ретінде қарайды. Ол маған қосымша күш береді. Менің ынтамды көріп, ұқсағысы келетіндер де аз емес. Олар әр іске сенім, жүрек, күш керек екенін ұғынатындай көрінеді маған. Сондықтан мен осы белсенді өмір салтымды жаңғыртып отыруға тырысамын. Ең маңыздысы, мен балалық шақтағы кіршіксіз мінезімді әлі де сақтағым келеді. Өйткені ол болашаққа деген маңызды қадамның баспалдағы. Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасы шеңберінде жалпы халықтық онлайн дауыс беру аясында 102 жеңімпаз анықталған еді. Біз көрсеткен 5 кейіпкер сол мыңнан тұлпар шыққан нағыз мамандар. Олардың өмір жолы мен төккен тері әрбір отандасқа ой салады, жігерін жанып, мақсатын айшықтайды. Бағдарламаның да көксегені осы болса керек. Өйткені әрбір қазақстандық ерінбей еңбек етіп, елдің өркендеуі жолында аянбаса, жолымыз сара, дамуымыз дара бола бермек. Сәкен Сейітханұлы, Айдос Меделбеков, Ерсін Мұхамбеталин, жеті күн.